Энергетика министрі де, әріптесі сияқты журналистер таратқан тағы бір ақпаратты жалған деді. Қанат Бозымбаев жуырда АИ-80 маркалы бензин қымбаттайды деген мәліметті жоққа шығарды. Бір қатар ақпарат құралдарында жанармайдың бағасы енді үкімет тарапынан реттелмейді деген жаңалық шыққан болатын. Яғни қымбаттау мүмкін екендігі айтылған. Алайда энергетика министрі мұны жоққа шығарып отыр. Сөйте тұра түбі бұл қадамға баратындарын жасырмады. Это пока фейк. Бұл түймедейді түйеде ету дередім. Осы жылдың екінші жартысында мұнай өңдеуші зауыттарда қайта өңдеу жұмыстар аяқталғаннан кейін ғана АИ-80 бензинінің бағасын реттеуден бас тартамыз дегенбіз. Келер жылдан бастап Евро 4 және Евро 5 стандартына сай жанармай шығара бастаймыз. Ал АИ-80 бұл сапаға сәйкес келмейтіндіктен ертеме кешпе бас тартуға тура келеді.